Амансың ба, қызым? Қалыңыз қалай, Шәкен аға? Жақсы, рахмет, жақсы. Кешегі мен берген тапсырысы дайын болды ма? Иә, дайындап қойдым. Лев Гумилевтің кітаптары, түркі дәуірінің кітаптарын дайындап қойдым аға. Жақсы, бір кітапты алып алайын қазір мен. Аға, сізден бір нәрсе сұрасам болады ма? Иә, сұрай ғой, сұрай. Аға, сіз осы суретші емессіз бе? Иә. Құпия болмаса, қазір қандай сурет салып жатсыз? Құпия жоқ. Мемлекеттік туға конкурс жарияланған. Соған қатыспақпын. Тарихи кітаптар сол үшін керек екен ғой. Бәсе, елдің бәрі сырдың, КПСС-тің, дүниежүзінің тарихын оқиды, ал сіз мүлден басқа кітаптар оқисыз. Егер қажет десеңіз, мен басқа да кітаптар тауып бере аламын аға. Қызым, мына сақ, ғұн, түркі кезеңдері, қазақ хандығына қатысты кітаптар бар ма? Табуға болады. Көне қолжазбалар бар. Сосын мына Қытай, Иран тарихшыларының біздің бабаларымыз туралы жазған деректері сол шаң басқан күйі тұр. Міне аға кітаптарыңыз. Қашан алуыма болады екен? Ертең келіңіз, дайындап қояйын. Ой, рахмет. Рахмет. Олқасы жоқ аға. Жақсы. Сау болыңыз. Жақсы. Шәке! О, Темке! Қалай, Шәке? Қалайсың? Жақсы, жақсы. Иә, қайдан жүрсің? Міне, әлем суретшілерінің жұмысымен танысып, зерттеп жүрмін. Бәрекелді. Өзің кітап көтеріп алыпсың ғой. Сол қазақ тарихын оқып, зерттеп, түсінгім келіп жүр. Сәл болмағанда құрып кетуге аз қалдымыз ғой. Өз тарихымызды өзіміз білмейміз. Бұл деген масқара ғой. Солай бола тұра сырдың басқа елдің тарихын жатқа соғамыз. Сұрқия саясат қой осының бәрі. Кезінде жарты әлем жаулыған халыққа өз тарихын ұмыттырып, мәңгүртке айналдыру үшін саясат жүргізіпті. Оны өзімізде қолдадық. Несін жасырайық? Қазақ жырдастандарындағы батырлар образ деген сериялық жұмысын үшін сені де қудалап, партиядан шығарып, осы талай жиналысқа салған жоқ па? Иә. Несін жасырайын. Сол кезде советтік элементке қарсы деген атты арқалап жүрдік қой. Иә, айтпақшы, сол суреттерің өзіңде сақтаулы ма? Иә, сақтап қойдым біразын. Соларды шығармаларыңды қайтадан жарыққа шығарсыншы. Өйткені қазақ қазір өзінің тегін түбін түсінгісі келеді. Халықтың ұлттық рухы оянды. Сенің сол жұмыстарың арқылы халықтың жүрегіндегі тарихи тағылым ашылады. Соны ойласаңшы. Сіз сол ойлайсыз ба? Әрине, енді бәрімізді сол қазақ деп шапқылап жүрміз ғой. Саясаттың ықпалымен колхоздағы сауын, комбайнерлер жарысы деген суреттер кімге қызық дейсің? Иә. Елге батыр бабаларымыздың картиналары керек, Темке. Дұрыс айтасың, Шәке. Күшігімде таланған мен байғыз. Сол суреттерді бір заманда бала шағыма кесір тиіп кетпесін деп өртеп жібермек болған. Қайта үйдегі келініңіз біразын сақтап, Лениннің картинасының астына жапсырып, сақтап қалды. Бәрекелді. Әлі тұр сол. Үйге барғасын қарайыншы. Ал жақсы. Мен жүрейін. Кешке телефон соғам, Шәке. Жақсы. Сол болсын. Жақсы. Temke, sen de jantalasıp жатсың ба? Конкурсқа қатысайын деп? Жоқ. Неге? Қатыспайтын шығарым сол конкурсқа. Уақытым болмай жүр. Мынау жақсы болды. Не дедім? Жайын шейін саған емес. Айтпақшы, жаңа Шәкен екеуіңді сырттан көріп қалдым. Көрсең не болыпты? Жай айтқаным ба? Не туралы сөйлесіңдер? Оны істейін деп едім. Бала шаға одан қалды. Семейдегі полигон жайлы ұсақ тегі әңгіме ғой. Темке, жаңа Шәкеннің қолында қандай кітаптар болды? Байқаған жоқсың ба? Ұсақ тегі қағаздар ғой. Бұл қазақты басыну деп түсінем. Сондықтан да бұл компанияны директорды жабу керек. Адамдарымыз тоза қорлау, қазақты ұрлау. Бұндай компанияны құрту керек. Ту деген тәуелсіздіктің белгісі. Бұларға заң бойынша тыйым салу керек. Қыздың суретін тұрсыға сал деген ақылсыздың ісі. Туды қордама, шықсын директоры. Қайда? Sei un buon compagno, Riccardo. Grazie. Addio, caro. Шеф, сыртта адамдар жиналып тұр. Не адамдар? Біздің тауарларға қарсы адамдар. Қастарында журналистері де бар. Естейміз, шығамыз ба? Шаралары бар ғой, қанымды ішті. Не өздері жұмыс істемейді, не біреуге жұмыс істетпейді. Бір сілімдік, псевдопатриоттар. Жүр, кеттік. Туды қордауға жол бермейміз! Туды қорлама! Мен осы компанияның... Тыңыш! Мен осы компанияның басшысымын. Егер бизнесті көзқараспен қарасақ, біз жасап жатқан тауарлардың ешкімнің намысын қорлап жатқан жоқ. Сіздің компанияңыздың тауарлары... Тыңыш! Сіздің компанияларыңыздың тауарлары қазақты қорлауда. Сондықтан да дереу түрде компанияларыңызды жабыңыздар! Тыңдаңыздар, мен сіздерді түсінем. Ту ол ортақ құндылық. Біздің түпкі мақсат сол ортақ құндылықты халыққа жақындату. Білдіңдер ме? Атай мырза, бұл компания қоятын нақты талаптарыңыз қандай? ұлттық құндылығымызды ұятты киімдерге салған үшін біз бүкіл қазақ елінен кешірім сұраймыз. Сіздердің компанияларыңыз дереу түрде жабылсын, талабымыз болса жабылсын. Түрсемге салу қандай қажеттілікке тонады сізге? Қазір 21-ші ғасыр. Айналамызды қарайықшы. Мысалы, батыс елдері, Америка мемлекеттері. Солар өздерінің туларын, мысалы, тұрмыстағы заттардың бәріне бетіне бастырып жатыр. Оны мақтанышпен деді, тіпті. Сондықтан бар ғой. Айналайын, тыңдаш. Тыңдаш айналайын. Мақтан тұтып жүру керек біз ба? Сондықтан бар ғой, мен сіздерге айтайын. Жалған намысқа бой бермейік. Жалған намысқа бой бермейік. Біз жақсы іс жасап жатырмыз. Берік Мырза, егер біздің талабымызды орындамасаңыз, онда біз сіздің компанияңыз сотқа береміз. Сотқа береміз. Беріңіздер, ол сіздердің конституциялық құқықтарыңыз. Как мне это нравится. Шеф, енесейміз. Кто не рискует, тот не пьет чинцан. Теледидардан біздің компания туралы репортаж көрсеткен кезде біздің тауарларға сұраныс артады. Давай, не сбавляй оборота, прибавь. Все, шеф, түсіндім. Го, мы делаем историю. Азиз, қалайсың? Анализдер тапсырдыңыз ба? Иә, барлығын анализдер. Анализдеріңізді көрдім, бірақ соңғы нәтижелерге сүйенсек, нәтижелер онша көңілге қонымсыз болып тұр. Қалай соны? Сіздің өкпеңізде жаңағы легочная гипертензия синдром Китай оғы дейді, қан түкіру, сондай симптоматикамен жүреді. Бұл қазіргі таңда көптеген спортшыларда кездесетін диагноз. Таразы басында өмір немесе денсаулығыңыз. Біз дәрігер ретінде қорытындымыз үлкен спорттан кетуге мәжбүрсіз. Мен дәл қазір спорттан кете алмаймын. Түсінемін. Көк байрақты көтеріп жүрген спортсменсіздер, бірақ үлкен спорттан кетуге міндетсіздер. Біздің қорытынды солай болды. Дәрігерлік. Мен спортты қойғаны, менде алда жарыстар күтіп тұр. Түсінемін. Енді бұл жаңағы сіздің тікелей өміріңізге қатысты. Алдағы уақытта бұлай спортты жалғастыра берсеңіз, өкінішті аяқталу мүмкін. Әзешен сол. Енді бұйырғанын көреміз. Жақсы. Жарайды, Әзеш, бұйырғанын көреміз. Жаңа ғана өздеріңіз жаңалықтардан көргендеріңіздей мемлекеттік туымызды іш киімге бейнелеп сатып жатқан компанияны сотқа берем деп митинг ұйымдастырып жатқан белгілі журналист Алтай Асанұлын арнайы студиямызға қонаққа шақырдық. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Алтай, сіздің бүгінгі әрекетіңізді ерлікке балап жатқандар да бар, бірақ хайп ретінде санап жатқандар да бар. Өйткені сіз қарсы шыққан компания өнімдері сіз жұмыс жасап жатқан сайтта жарнамаланып жатқан көрінеді. Бұған не дейсіз? Ол рас. Менің жұмыс істеп жатқан порталым қазіргі уақытта осындай тауарларды жарнамалап жатқан соң мен жұмыстан шығып кеттім. Бұл хайп емес, бұл менің жеке позициям. Өйткені осындай ақшаға сатылған порталда мен жұмыс істей алмаймын. Компания басшысы өз әрекетінен бас тартпаса сотқа берем дедіңіз. Иә, компанияның басшысын сотқа бердім. Ал бізге жеткен мәліметтер бойынша сол компанияның көк байрағымызды бейнелеп, іш киімге бейнелеп шығарған өнімдері үлкен сұраныспен өтіп жатыр екен. Демек, қоғамда бұл өнімге деген сұраныс көп деген сөз. Иә, өкінішке орай цифрлар осындай мәліметті көрсетеді. Бірақ та біздің көк байрағымызды, рәміздерімізді жарнамалайтын, насихаттайтын басқа да жолдар бар. Ал осылай іш киімге бейнелеу мен үшін ол сорақылық. Және де осы сәтті пайдаланып, бір қазақ халқына, халыққа бір-екі айтар сөзім бар еді, рұқсат болса. Шеф? Да. Мен сізге бір ссылка жіберіп едім. Көрдіңіз бе? Не видишь, я релаксирую. Срочно, шеф. көру керек оны. Ашыңыз. Что там, Третья мировая началась, что ли? Примерно. Құрметті халайық, өз елін, өз жерін, өз туын қадірлемейтін компанияның тауарларын алудан бас тартыңыздар. Егер сіздер осы тауарды алмасаңыздар, компанияның өзі жабылады. Біз осылай наразылығымызды білдіруімізге болады. Компанияның басшылары заңның алдында өз әрекеттері үшін жауап береді. Алтай, сіздің бұл әрекеттеріңізді аталмыш компания өнімдеріне пиар жасау, оған назарын басқа жаққа бұру деп айыптап жатқандар бар. Бұған не дейсіз? Жақсылықты жарнамалау әр адамның ісі, ал жамандықты дер кезінде тоқтату ол ер адамның ісі деп білем. Тағдырын осы елмен байланыстыратын барша азаматтарды туды қорлаған компанияға қарсы күресуге шақырамын. Короче, он меня достал. Он войны хочет. Будет ему война. Көк байрақты көтеріп жүрген спортсменсіздер, бірақ үлкен спорттың кетуге міндетсіздер. Біздің қорытынды солай болды, дәрігерлік. Мен спортты қойғаннан, менде алда жарыстар көп тұр. Түсінем, енді бұл жаңағы сіздің тікелей өміріңізге қатысты. Алдағы уақытта бұлай спортты жалғастыра берсеңіз, өкінішті аяқталуы мүмкін. Қалған бұйырғанын көрерміз енді. Жақсы. Ойланып көріңіз. Ты, наверное, вложила в них всю душу. Слушай, а ты не могла бы мне вон про ту картину рассказать? Да, конечно, потрясающая. Жания? Секунду, сейчас. Салем. Привет. Көрмем құтты болсын. Вау, красота какая. Қош келдің. Қош көрдік. Талғам жоғары көрерменің көп болсын. Спасибо. Пойдем? Жүр. Өнерімді бағалайық. Спасибо. Ну, көк түс, негізі тыныштықтың белгісі ғой. Түспен әдем үйлесін тауып тұр. Тыныштық, ұйқы. Да, эта картина называется «Түс». Түс. Керемет атам. Вау. Қазақи ою-өрнектер. Оның ішінде жаңадан туылған балақай, оның өсуі жолға тамып бара жатыр. Дұрыс па? Дұрыс. А видишь детали? Я чемодан, өзі неке седем. Ал үлкен өмірге алып кететін өзіміздің жауапкершілігіміз, жүгіміз. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тап-тап бар қалам. Абай Құнанбаев. картина мен керемет үйлесін тапқан. Таза қазақи нақышта ауыр философиялық ой бар картина жазады деп ойламаппын. Шетелде көп болғаннан кейін сағынасың. Давай я тебе покажу любимую картину. Чего? Пойдем. Вот и мой фаворит. Девушка с яблоками называется. Наверное, заметил, что она себя окружила яблоками. Это в какой-то степени она закрылась от мира. И тут больше преобладание идет темных цветов. А черный более близкий к изумрудному. Это мой любимый цвет. Но также тут очень много оранжевого, красного. Это говорит о том, что внутри у нее есть вот желание, страсть творить. Но она боится подпускать кого-то слишком близко. Но все люди нуждаются в любви. Но картина да сен өзің бейнелеген сияқтысың. Мүмкін. Қызыл түс, қара, жасыл. Соның арасында ең төменде ақ жарық сәулесі қыздың ішкі жан дүниесі. Үміт сәулесі. Жалпы сенің картиналарың өзің сияқты ерекше екен. Рахмет. Көрмеңе 5 деген баға қойым. Айтпақшы, бүгін кешке боссың ба? Көрмеден кейін. Кешке... Ой. Пап! Привет! Вкусно, Рана. Это тебе. Спасибо огромное. Вот это все твое? Да. Perfetto. Bellissimo. Краси. Пап, я тебя хочу кое с кем познакомить. С кем? Давай. Сейчас? Танц Хуэнстар. Это мой друг, папа. Берг. Алтай. Сіздің мына тауарларыңыз қазақтың намысына тиіп жатыр. Бұл деген сөз, сіздің компанияңыз дереу түрде жабылу керек. Дұрыс па, ағайын? Жабылыңыздар! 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 Жалған намысқа бой бермей. Біз жақсы іс жасап жатырмыз. Берік мырза, егер біздің талабымызды орындамасаңыз, онда біз сіздің компанияңыз сотқа береміз. Сотқа береміз. Беріңіздер, ол сіздердің конституциялық құқықтарыңыз. А вы что, знакомы? Чок. Ау, боже, я сейчас. Байкот жариялап жеңіске жетпекшісің? Менің мақсатым жеңіске жетуіміз. Онда не? Ұлттық құндылықтарымыз құтқарып қалу. Сен мен аңдышсың ба, я? Наблюдаешь за моей жизнью? Түсінбедім. Жанен қайдан танисың? Жанен айтасың. Досым. Жоламамын қасына. Басыңды жұлып алам, білдің бе?